побольше автобусов и троллейбусов. Шабашников нам не нужны. Есть культурные маршруты тоже не нужны. Когда 15 зонок, мы не хотим. Бүгін мен шаарға чықам Фрунзеге, Бишкеке. Өзімді Фрунзе шаарында жүргендігідей елестетті, машина айтты шығырек, мен жаштығым Фрунзе шаарында өткен. Бүгін күндін емнесі жақты маға. Маршруттық таксилер жоқ, байғызы жоқ, тығын жоқ. Маршруттық таксилер аялдамаларға тұру алып, ырылдатып, чырылдатып, елдің тыншын алған баяғы ашықша сигналдар жоқ. Елдің бары троллейбус, автобустарға ақырындан түшіп, ақырындан кіріп, маданиятты ұлық сақталады. Болмаға жақты. Ал емі елге қабарлабай, жарайлабай тұру біле, өздерін-өздері біліп, өтіктерін төргіліп тұрып, забастовка қылып қан маршруттық таксилердіне. Ошоның фирмаларының жетекшілеріне мен ұят деп айтам. Тура ме? Сілер ұшындай мәселені көтерердің алдында қайсы мемлекетте жасап жатасыңдар? Елді ойлайсыңдар, ошоны жөнді мындай басты кіресіңдер болмақта, кешіріп қойғыла, егер де мен орай айтсам. Сілер, емне, біз Қырғызстандың экономикасы дүркіреп өскен жері жоқ та. Барлық жерде жұмыссыздық, миграция күш алуда, күндеп түндеп Москва, Европаның шаһарларын кетіріп жатқан Қырғыздың байқы жарандары, еш жоқ, ептеп септеп күн көріп атса, әкілер маршруттық таксиге 15 сомға көтере өстіп, еркелегеніңер жарабайды. Бұл мәселені шешуінің жолы саяси маданияттылық. Біз үйрен алмай айтамыз, ошо көй-көйді проблеманы ағы көй-көй тарапқа айтып шығуын алдын білбейлі, пикет, микетті, забастовка дезілі, ойлай төшектен тұрған ойланан маршрутканы тоқтатып қойған бұл жарабайды. Бүгінгі проблемадан олам, мен тағы бір мәселені шақадым. Демек, мэрияда, біз мэрияны билікшіл адамдан келбей, мэрияны ел шайлаш керек. Ошо елдің проблемасын, шаардықтардың проблемасын білген жақшы адам мэр болып келсе, ұшыл мәселелер шешіледі. Жүргіншілерге айтарым, сіздер қапа болбоңыздар, 5 сом маршрутқа деселі 5 сом беруге біз даяр емеспіз, қарсы шықыла, мұны басқаша жолдармен шешуге болады. Мейлі өзі өле қиналып, қылсалып атсаңар, оқат қылауыз десеңер, 1-2 сом қош қылады. Кабинетім дайыма ашық. Дайыма қаулалам. Вице-мэр. Шардың вице-мэрін транспорт вопросы бойынша Ақылбеков Руслан Ақылбекович. Ана бір өтініш мен жеке. Мұндай жолменен осы фирманың жетекшілері тура мен қадамдарға барып отыр. Біз айтып отырмыз. Мыйзам шегінде ғана. Біз путем шантажа, давление. Біз мыйзамды бұза алмаймыз. Ошоң үшін тура түшінгілі. Водительдеріңіздерге тура түшіндіріп жеткізіп беріңіздер деп тұрып. Мэр өзі сөйлешті, түшіндіру іштерін жүргізді, алар азыр оша сөйлешілерін жүргізді. Мұнан да іштерді, наоборот, маңа жақшы, мұна ақсақалдарыңыз келіп қолды отады. Мұна концепция, мұна направлениесі бойынша, жол бойынша, дорожно-транспортная инфраструктура бойынша, градостроительство бойынша, озеленение бойынша, благоустройство бойынша, социальный сектор бойынша, мектеп, садик, социальный бірге образовательный учреждениялар бойынша да ошол тармағы бойынша жалпы мындай концептуально іштеп чыгышыбыз керек. Аға, сіздердің жардамыңыздар керек бүгін күні. Бұл тура емес, бұл мұйзамсыз, путем метода, путем шантажа, давление бұл мәселе шешілбейді. Себебінде әрбіреуінің мұйзамда көрсетілген права и обязанности бар. Фирма-перевозчики являются нашими партнерами. Бұл қызметкерлер, водительдер, алардың қызметкерлері. Біз фирма-перевозчиктермен договор түзіп, мы далее маршрут, муниципальные линии, где они должны перевозить наших граждан, правильно? Горожан наших и гостей столицы. И их тоже можно понять, потому что с 2012 года тариф не повышался. Идет повышение на ГСР, идет повышение на запасные части. И они этим мотивируют. Негізіле мэрия даяр бұл бағаны жоғарылатуға. Әнкені Балбақ Тулыбаев оғада берген болды үшін айдаушыларға. Бағаны көтерсе ол көтерөбісті.
бул нерсени коомчулук менен биз талкуу кылдык. Себебине айрыбы проект сайтка илинген, мэриянын сайтына обсуждение болгон бул маселе. Обсуждение болгондо 3 вариант сунушталынган. Биринчи варианты оставить как есть. Экинчи варианты 15 сомго көтөрүү маселеси, үчүнчү варианты 19 сомго көтөрүү маселеси. Шаардыктардын көпчүлүгүнүн пикири 15 сомго көтөрүлүп, шаардыктар туура түшүнүп атат. Эгер 15 сомго көтөрүлсө, бул более-менее приемлемый болмок болуп атат. Себебинде, но учитывая сегодняшнее социально-экономическое положение и то, что COVID, ситуация с COVID, да, это тяжело. Но эти маршрутчики, ошол водительдер, это наши же горожане, это наши же граждане, правильно? Мы их тоже должны понять. Потому что транспортный состав, как бы, он изношенный у них. Но методом шантажа, методом, как бы, давления, то, что они пытаются делать, это незаконно. Это неправильно. Булар азыр өзүн ой пикирин айтып, булар айтып атышат. Биз, о, биз канчадан бери бизге соска эмес келип жүрөт, тигиндей, мындай деген сөздөр болуп атат. Бирок андай эмес да. Мына биз келгенибизге кичине 3 айдан өттү. Бүгүнкү күнү мына айрыбы даяр, мына горкеңеш калып кирип атабыз го. Эгер де баа жогорулатылса, силер кызматтардын сапаты жогорулашууну талап кылабыз. Турган иш, биз аны талап кылабыз. Себептен биз эскертип айтканбыз, баа жогорулайт, соответственно, сервиси да биз уже сурайбыз. Бүгүн маселе чечилеби, эртең забастовка уланбайбы? Сейчас переговоры проводятся. Фирма перевозчиктер менен мэр өзү жолукту бүгүн, түшүндүрүү иштерин жүргүздү. Азыр мына биз бул маселени киргизип атабыз горкеңешке. Анан бул горкеңеш эмес, кийинки жаңы келген сазык, Кудай бурса карап бекитип берет деген үмүттөбүз.